Елімізде базалық мөлшерлеме биыл қатарынан үшінші рет көтеріліп отыр. Бүгін ұлттық банк оны 0,125%-ке өсірді. Сөйтіп оның мөлшері жылдық 9,175%-ға жетіп отыр. Оған әлемдік және еліміздегі экономикалық ахуал, қаржы саласындағы тұрақсыздық әсер еткен. Әсіресе инфляция жылдам өсіп жатыр. Ұлттық банк биыл оның деңгейі 7,15-8,15% дәлізінде болады деген еді, бірақ азық-түлік қымбатшылығы оны өсіріп жіберді. Енді инфляция салымшылардың ақшасын жеп қоймау үшін және оны тұрақтандыру үшін базалық мөлшерлеме өсіп отыр. Айта кетейік, бұған дейін оның мөлшері шілдеде және қыркүйекте көтерілген еді.